Энди сол таңгышилдердин булай ойлоп отсок көздөгөндөр не сонун? Көздөгөндөр мен энди менин топчулагымча энди ар бир өтүрк динмиз, динбиз деп айтып жүргөн өтүрк диндердин арт жагында бир саясий күч турат, я болмаса бир соларды колдойтун акча турат, тыйын турат деген секилди. Сондуктан азыр Казакстандын өзүндө да бой көтөрүп жаткандары ол бекерден бекер эмес, ол да бир күчтүн артында бир күчтүн тургандыгын ол далилдейт. Сондуктан ол өтүрктүн үстүнө өтүрктү, өтүрктүн үстүнө шындыкты калай алмайсың, ол баары түбүндө бир кулайт. Шындыктын үстүнө шындык калана алат. Шындыктын үстүнө шындыкты орната аласың. Сондуктан бул өтүрк болгондон кийин өтүрк өргө жүзбөйт, түбүндө ол баары бир калатын нерсе. Бирок сонун өзүндө осы биздин казактын жаштарын азгырып жаткан жайы бар. Сен казаксың ба, арапсың ба деген сыякты. Араб кул болуп кеттиңдер деп. Энди карасаңчы, энди өзүңүз ойлоп караңызчы. Биз калай араб кул болабыз? Ар жагы 8-чи гасыр, 13-чү гасырда казакия исламдар болсо, осы убакытка дейин канчама гасыр өттү, 1000 жылга жакын өттү, 1500 жылдай өттү. Казактын бирөөнүн араб болуп кеткенин көрдүңүз ба? Көргөн жокпуз. Ал керисинче 70 жыл союздун кезинде, мисалы үчүн казак тилин билбейтин орустар бар кээ өлкөлөрдө. Ай мына оңтүстүктүн өзүндө, Шымкенттин өзүндө жаңагы казакча билмейтин казактар бар. Ол айтса таң калат. Энди караңыз, баламызды агылшын тилин курсуна беремиз акча төлөп. Баламызды грамотный болсун деп орусча үйрөтөмүз. Энди өзүңүз ойлоп караңыз. Сонда неге балаң орус кул болуп кетти деп эмнеге айтпайсың? Ағылшын жаңа ақша төлеп үйретіп жатсың, неге ағылшын қыл болып кетті, неге айтпайсың? Балаң бұл медресеге барып тегін ақ өз үшін оқып алады мысалы, соны келеді араб қылға теңейміз. Иә, соны араб қылға теңіп жатады. Бұл деген демек бір гәп бар деген сөз ғой астында. Енді мына академик Ғарифолла есім ағамыз Хақым Абай кітабында Тәңірге сыйыну сенім емес, дін емес, ол адам мен табиғаттың арасындағы үйлесімдікті мойындағандық деп тұжырымдапты. Адам мен табиғаттың арасындағы үйлесімділік деп оған не дейсіз? Енді мынандай ғой, ол наным деген мәселе ғой. Дін басқа, наным басқа. Мысалы үшін путпараз, анау путтың маған пайда береді, маған зиян береді, маған ырзық береді деп нанады сол нәрсеге. Соған сенеді. Мысалы үшін адамзаттың барлығы исламды ұстанса да кейбір адамдар жаңағы тастан, мысалы өзімізде тәуіптер бар мысалы үшін. Шүмүрөктөн пана тилеп нанып соган сейин жүрөтүндөр бар. Сондуктан бул осындай нерсени наным деп атайт буну. Бул Алла сактасын динимиз шариатыбызда Аллага серик косуу болуп эсептелинет. Ал Аллага серик косуу ол эгерде тәубе кыла албай дүнөдөн өтүп кетсе, аны Кудай Тагала кечирмейтин күнө. Аллага серик коспой барлык күнөнү Кудай Тагала Куран-ы Каримде кечирем деп тур, бирок маган серик косууну кечирмейм дейт. Сондуктан Ыбырай Алтынсарин бабамыз бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқылық деді. Кішкентай баланың өзіне бір балаға сыйынуды үйретіп жатыр. А Құран кәрімде Аллах тағала саған ғана құлшылық қыламыз, сенен ғана жәрдем сұраймыз деді. Қараңыз. Қазақ не дейді? Мен әрдайым айтамын, қазаққа негізі сенім мәселесін үйретіп керек жоқ. Қазақ не дейді? 40 жыл қарғын болса да ажалды өледі дейді. Құдайсыз қурайсың ба дейді. Бір Құдайдың қалауымен болады деген сөз қой. А Құдайдың білім сипатына келгенде біреуді іздеп табылмайса, оны бір Құдай біледі қайда жүргенін дейді. Қараңыз. Бір Алла біледі дейді мысалы үшін. Алланың білім сипатын мойындаған, Құдай Тағаланың бүкіл шаңның тозаңындай нәрсе Алланың қалауымен болатындығын білген, бір ажалдың да Алланың қалауымен болатындығын қазақи ешкім ондай ақида мәселесін, сенім аласын, мәселесін үйретіп керек жоқ. Ол Алла әрнесі хадис. Хадис мен. Иә.